Бүгінгі отырыс бұрынғыдан ерек болды. Экспо көрмесі тақыған сайын шенеуніктердің дегбірі кетті. Үкімет басшылары мен әкімдерді жинаған президент елеулі жүк артқандардың есебін тыңдады. Экспоның дайындығымен қаланың келбетін сөз етті. 9 мамырда Экспо 2017 көрмесінің салтанатты ашылу шарасы өтеді. Мен аймақты және салынып жатқан құрылыс нысандарын бақылап қайттым. Нысандар жақын арада салынып бітеді. Бұл тәуелсіз елдің жеткен жетістіктерін көрсетуге мүмкіндік бермек. Бүгін осы мәселелерді тілге тиек ететін боламыз. Аймақты барлап қайтқан елбасы құрылыс дайындық жұмыстарына жақсы баға берді. Осы тұста тек экспоның ғана емес, түпкілікті қаланың аталмыш шараға дайындығы айтылмай қалмады. Алғашқы есеп Астана қаласының әкімі Әсет Исекешевтің мойнына түсті. Ол өз тарапынан атқарылып отырған жұмыстарды баяндап берді. В целом город готов к приему размещения полиции. Экспоны ойдағыдай өткізуге әкімдік тарапынан арнайы штаб құрылды. Біріншісі келген қонақтарды жайғастыру мәселесі. Демек 2 миллионға жуық адамның тұратын жері болады. Ол 35 мың төсек орны. Өзге аймақтармен де қарым-қатынасты нығайттық. Сонымен қатар, жоспар бойынша бізге 110 мыңға жуық жедел тағам дайындау орталықтары қажет. 850-ге жуық дәмханалар 116 мың орынды қамтуға мүмкіндік береді. Азық-түлікті қолдану осы кезеңде 30%-ға артады деген ойдамыз. Астана әкімінен кейін мінберге шыққан Ахметжан Есімов көрме нысандарының жағдайымен таныстырды. Президент жоғары баға бергеніне қарағанда нысандардың біразы дайын көрінеді. Қосымша тартылған инвесторлардың арқасында бюджет шығынын да азайтқан. На сегодняшний день из 20 объектов бүгінгі таңда 20-ға жуық нысанның 18-і толыққанды аяқталды. Қалған екеуі, яғни конгресс орталық пен қонақ үйлер мамырдың орта шенінде қолданысқа дайын болады. Конгресс орталығын салу жоспары сіздің тапсырмаңыз бойынша өзгертілген болатын. Құрылысқа қосымша инвестиция тартудың арқасында бюджет шығынын 30 миллиардқа үнемдедік. Соңғы болып сөз алған энергетика министрі жасыл экономика энергияны үнемдеу ғылыми жетістіктерді дәріптеуде атқарылатын жұмыстармен бөлісті. Осы тұста еңірі термоядролық энергетика бағытындағы Такамака жобасы іске қосылса, еліміз осы бағытта дамыған еңірі 7-8 елдің қатарына енбек. Назым Мәлікқызы, Артур Абулхатаев, Алматы телеарнасы, Астанадан.